Түркістан облысындағы апатты деп танылған 4 мектеп бар. Жылдар бойы қирағалы тұрған ғимараттар жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында жыл соңына дейін жаңарат. Олар Қазығұрт, Жетісай, Сарағаш және Созақ аудандарындағы сиымдылығы 500 орнына көп білім ұялары. Сондай-ақ облыстық бюджеттен үнемделген қаржы есебінен тағы 321 мектеп жөндеуден өтіп жатыр. Осылайша облыстың жаңа оқу жылына дайындығы қарқынды дейді білім басқармасындағылар. Ал білім ұяларының жылыту маусымы дайындығы қалай? Әлия Мұхтарқызы зерттеп көрді. Облыс аумағында 5-3 ауысымды мектеп бар. 3-еуі Түркістан қаласында болса, қалғаны Сарағаш пен Созақ аудандарында. Олардың мәселесі де жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында биылдан қалмай шешілмек. Бүгінде аймақта 1279 білім мекемесі бар. Оның 321-і түрлі жөндеуден өтіп жатыр. Ал 106-сы табиғи газға қосылуда. Жалпы жан табиғи газға ауыстыруға тоқталып кететін болсам, жалпы 2,2 миллиард теңге қаралған 106 мектеп білім нысанында, оның ішінде 27 балабақша 350 миллион теңгеге, 76 мектеп 1,7 миллиард теңгеге және 3 колледж 150 миллион теңгеге табиғи газға ауысып отыр. Қазіргі таңда осы бұдан бөлек біз осы табиғи газға ауысудың тағы да жыл соңына дейін қатты отын пайдаланатын 48 білім нысанын табиғи газға ауыстыруды үнемделген қаржы есебінен шешуді жоспарлап отырмыз. Аймақта жемқорлардың қаржысынан салынып жатқан 5 мектеп бар. Бюджет тапшылығына байланысты олар да кешігіп жатқан көрінеді. Десе де Қазығұрт ауданында 2 мектеп, Отырар мен Төлеби аудандарында тағы 2 мектеп жаңа оқу жылында ашылмақ. Екінші мектеп Қазығұрт ауданында Сабыр Рахимов ауылы округі Көкібел елді мекеніндегі 300 орындық мектептің құрылысы. Бұл мектепті де тапсыру жұмыстарын жүргізіп 28 тамызда мектеп ашуға барлық мүмкіндігіміз бар, балаларды кіргізіп оқуға. Мектеп 100% дайын тұр. Үшінші мектеп Отырар ауданы Балтакөл ауылдық округіндегі Ақкөл елді мекеніндегі 100 оқу орындық мектеп құрылысы. Бұл мектептің құрылысы толығымен бітті қазір. Десе де аймақтағы білім ұяларының жылыту маусымына дайындығы төмен болып шықты. Сайрам, Сауран, Созақ және Шардара аудандарының мектептеріне қажетті көмір әлі күнге дейін жеткізілмеген екен. Бұдан бөлек бізде білім мекемелерінің қазандықтарына 82544 тонна көмір қажет. Бүгінгі күнге тасымалданғаны 28382 тонна, немесе 34% құрап отыр. Аудандар бөлінісінде айтатын болсақ, бізде Сайрам, Сауран, Созақ, жаңағы Шардара аудандарында көмір бүгінгі күнге дейін тасымалданбаған. Жылыту маусымын өткізу қағидаларына сәйкес білім нысандарын 100% дайындығын біз 1-ші қыркүйекке қамтамасыз етуіміз қажет. Алайда көмір жеткізу, табиғи газға ауыстыру мәселелері жаңағы айтып өткендей аудандарда әлі басталмай отыр. Сондай-ақ биыл 17081 оқушы тасымалданатын болады. Оларға былтыр 101 жаңа автобус берілбеді. Олардың қатары биыл 65 автобуспен толықпақ. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін облыстағы 1280 оқу орны түгел полиция департаментіне жалғанған камерамен қамтылады. Оның ішінде балабақша мен колледждер де бар. Әлия Мұхтарқызы, Талғат Елубеков, Түркістан 24.